Алматы облысының жаңалықтарын жалғастырамыз. 3 миллиардқа салынған мектеп дауы. Алматы облысы Талғар ауданындағы 1200 орынды білім мекемесінің сапасы сын көтермей тұр. Бар болғаны 6 ай қолданыста ғана болған. Ата-аналар қабырғалары жарылып, ызданғанын әлеуметтік желіге салып шағымданған. Мән-жайды тілшіміз Мәдина Берік қызы біліп қайтты. Бұл мектептің балалар киім ауыстыратын бөлмесі. Әлеуметтік желіде қызу талқыға түскен осы аумақ. Қазір мұнда жөндеу жұмыстары қызу. Ғимаратты BI Global компаниясы салған. Олар олқылықтарды реттеп жатыр. Айтуларынша, бұл жағдайға су құбырының жарылуы себеп болған. Фотографии, которые появились в интернете, я насчитал их штук 8. Интернетте салынған жарылған қабырғалар мен сыз фотолары осы жерден түсірілген. Осы бөлменің сызданғанын неден екенін анықтадық. Мектептің қызмет көрсету мамандары суды өшіруді ұмытып кеткен. 3-4 ай бойы су жиналған. Салдарынан құбыр мен қабырғалар жарылған. Кешеден бері осында жөндеу жүргізіп жатырмыз. 15 адам жұмылдырылды. Тез арада реттейміз деп ойлаймын. Білім мекемесі 1200 балаға шақталған. Аудандағы ірі мектептің бірі. Аумағы 5 гектар, 8 блоктан тұрады. 2 үлкен спорт залы бар. 83 жуыну бөлмесі мен әжетхана қарастырылған. Былтыр 90-да қолданысқа берілді. 6 ай ғана балалар білім алған ғимаратты облыстық құрылыс бөлімі қабылдап алған. Қабылдап алған Алматы облысының құрылыс басқармасы. Біз тек қана 21 жылдың 90 айының 20-сынан бастап жалға алып отырмыз. Қазіргі таңда мектептің жаңа өзіміздің теңгерімізге алу процедуралар жүргізіліп жатыр. Толығымен рәсімделіп біткеннен кейін мектеп біздің теңгерімге өтетін болады. Қазіргі таңда біз жаңа жалға алу келісімшарты негізінде мектепті пайдалануға алып отырмыз. Біз дефектік актілер жасап беріп отырамыз шетіне жалға алушы ретінде. Біздің келісімшарты негізінде осындай бір бөлім бар. Ол жерде солай айтылған. Қандай біздің жалғалушы тарабына қандай бір өтініштер болады, оны 2 жыл жаңағы өз жаңа осыны қарауында ғой бізге мердігердің. Ол кісілер уақытылы бәрін реттеп беріп отыратын. Бұл қазіргі кезде де бюджет есебіне бірде бірден шығарылып жатқан жоқ, барлығы мердігер есебінен жасалынып жатыр. Су салдарынан қабырғасы жарылған осы бөлігі ғана. Қалған аумақ бүтін, ызданған жерлері жоқ. Құрылысшылар су құбырларын ауыстырып, жөндеу жұмыстарын жүргізбек. Жауаптылар 10 күнде олқылықты оңалтпақ. Айта кетейік, бұл мектеп Талғар ауданындағы 3 ауысымды мектептің мәселесін шешу мақсатында салынған. Талғар ауданы бойынша біз апатты мектеп жоқ. Толығымен шешілген 7 үш ауысымды мектеп болған. Оның біреуі осы мектеп құрылысы, 1200-дік мектеп құрылысы арқылы мәселесі шешілді деп есептейміз. Енді қалған 6 мектептікі шешіліп жатыр. Жаңа жер телімін сатып алу, одан қаса жобалық сметалық құжаттама жасау, жерді бағалау, жерді қайтару деген сияқты жұмыстар жасалынуда. Ауданы бойынша 47-50 мыңға жуық қабылданады. Өткен оқу жылын 47493 бала аяқтады. Талғардағы 1200 орынды мектепке жақын аумақтағы 10 шақты елді мекеннің балалары қатынады. Нысан құны 3 миллиард. Бағасы қымбат ғимарат сапаға сай болуы тиіс. Ата-аналарында талабы сол. Сырты бүтін, іші түтін болғанын қаламайды. Балалар ел болашағы. Сондықтан олар білім алатын мектептің сапасына бейқамдық танытуға болмайды дейді. Мадина Берқызы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу телеарнасы, Талғар ауданынан.